Бүгін сіздерге міне осындай айқаспалы етегі ашық көйлекті қалай пішіп тігуін көрсетемін. Бар болғаны бір жарты сағатта пішіп тіге аласыздар. Өте жеңіл тігіледі. Мінекей қыздар, жаңа тіккенімді былай тігіп үтіктеп алдым. Өте әдемі шықты. Мінекей мына жағы да. Енді біз келесі бет тігіп шығамыз. Келесі беті мына жағы. Оны мен міне қызыл сызықпанан сызып қойғанмын. Осы сызған сызығыма бойына мына жерден бастап, осы жерге шейін осы кособейканы тігіп шығамын. Мінекей қазір мына жоғарыдан бастаймыз. Мына көрсеткендей кособейканы қойып қойдым. Жаңағыдай бүктеп, мұқият әрбір 3-4 сантиметрден қойып тігіп шығуға болады. Болмаса қолмен көктеп алсаңыздар да болады бұны. Көріп, енді тігеміз бұны. Мінекей. Мінекей мен қолмен көктеп алдым. Енді бүйтіп қоямыз да бұны. Мына бет емес, бергі бетінен шығамыз. Осылай тартып тұрып, жауып. Міне мен жақсылап көктеп алып, тіктім. Қазір бұны үтіктеп жібереміз. Міне көрсеңіздер, осылай әдемі болып шықты. Үстіп алдым, бірінші тігіп аламыз. Қазір енді иығын етектерін жабыстырып көрсетемін. Міне менің белім 40 сантиметр бүйтіп қойдым. Белгілеп алайын. Енді мен мұны арты жайын кесіп тастаймын. Өйткені бұл менде мынандай созылатын мата болғандықтан бізге бұл жерде выточка керек емес. Қазір мен осы жерді осылай қырқып алып тастаймын. Міне 3 сантиметр міне выточка қосқан еді ғой, соны алып тастаймын. Өйткені менікі созылатын мата, созылмайтын матаны оған обязательно 3 сантиметр қосып выточка тігесіздер. Мінекей артын алдым былай төсеп қойдым. Бұл жақта да солай 3 сантиметр алып тастаймыз. Алып тастадым. Енді осыны тігеміз. Оны тіккен кезде арқасын осылай төсеп алдым. Қазір бұл жерге алдында осылай төсеп аламын. Осылай қойып, қазір мына жақтарын, иығын, боковойын 1-1 сантиметрден тігіп шығамын. Міне тігіп, жан-жағына айберлықтап шықтым. Енді мына кособейканы мына мойнына тігіп шығамыз.
мына жерге қазір осы кособеканы тігіп шығамын. Мына жерден былай қойып, қазір осы жағын тігіп шығамыз 5 миллиметрден. Кособегімізді тартып отырып тігеміз. Өйткені біздің мына матамыз өте созылатын мата. Қойып аламыз. Кособегімізді тартып, соңына шейін әзір тігіп шығамыз. Тігіп шықты. Қазір көріп аламыз қалай тұрғанын. Бұлай әдемі болып тұр. Қазір бұны тура сол сіздерге айтқандай бұлай бүктеп және бір бүктеп үстіп біз бұны тігіп шығамыз. Қолмен тігіп алсаңыздар да болады сіздерге. Менде кейбір жерлерін қолмен тігіп алдым, өйткені тура келмейді. Тігіп шықтық. Көрсеңіздер бұлай көрініп тұр. Енді біз бұны бұлай бекіте саламыз. Осылай неден бекітіп қоямын. Оң жағынан қарағанда осылай әдемі болып шықты. Енді біз жеңін саламыз, жеңнен кейін етегін саламыз. Міне жеңді пішуді мен YouTube каналына салғам, қалай пішу керек. Мына оң жағынан қарап тұр, мына біреуін пішіп алдым. Осының үстіне қоямыз. Көріп тұрсаңыз, осы аралық қашықтық 14 сантиметр. Бұлай сызған кезде 2 сантиметр көтеріп 1 сантиметр төмен түсіріп аламыз. Тура осымен қырқып шығамын. Бұлай ширинасы мен 22 алдым. Кеңдеу қып, қазір өте қолы жеңдері кең неде модада жеңі кең сәнді көйлек болып шығады. Қазір көрсеңіз көп киімдерде жеңдерін өте кеңдеу қып алып істеп жатыр. Бұл ішіне қол мінекей кесіп алдық. Мына жерден белгілейміз. Енді бұны бұлай қойып, бетпе-бет қоямыз да, алдын ойып аламыз. Мінекей бұлай қойдым. Мінекей енді мен бұның алдыңғы жағын ойып алам. Оны да 1,5 сантиметрде етіп, бұлай ойып тастаймыз. Мінекей бұл жақты белгілеп қоямыз. Бұл алдыңғы бөлігі екен. Міне ортасында белгілеп алдым бұлай. Мына жағында белгілеп алдым. Енді біз бұны екі шетін тіге саламыз. Міне бұлай қойып. Осылай қойып, мына шетін тігіп шығамын. Міне екі шетінде тігіп шықтым. Енді қазір мерді сборкаға жиямыз. 1 сантиметрден әзір бұл жерде тігіп аламын.
Екіншісінде тура солай тігеміз. Міне екеуін де тігіп алдық. Қазір біз мына жібін тартып сборкалаймыз. Мінекей бір жібін алып, осылай сборка жасап шығамыз. Келесі бетінен де тартамын. Мінекей осылай шықты. Мынаны да тура солай сборкалаймыз. Міне жеңін көрсеңіз былай тіктім, сборкалап шықтым. Бір-біріне салыстырып көреміз, екеуі бірдей болу керек. Қашықтықтары мінекей әдемі болып тұр. Енді біз бұны кеудесіне жалғаймыз. Міне жеңді сборкалап былай қойдық, мына жерге тура келіп тұр. Мына келесісінде көреміз, екеуін бірдей істегенбіз. Қазір бүйтіп қарасақ, екеуі де осы келіп тұр. Қазір осы жерді айландырып тіге саламыз. Мінекей жеңін алып, мына жерге сұғамыз да. Мына жерде бізде белгі беріп қойғанбыз. Осы белгіні мына тігіске қойып, мына тігісін осы тігіске туралап, айландырып, қазір біз мұны тігіп шығамыз. Тігіске келіп тұрып, сәкінің сборкаларын реттеп аламыз. Мынаның жатысына қарап, тігісін төмен қарап жатқызамыз. Жеңін қазір көреміз оңға. Бүйтіп қарағанда өте әдемі болып тұр жеңіміз. Біткен кезде де жақсы көрініп тұр бізде. Былай қарасаңыз да, олай қарасаңыз да өте әдемі. Міне қазір біз екінші жеңді тура солай қылып тігіп шығамыз. Мінекей екі қолы да тігіліп шықты. Енді бізге мына етегі қалды. Қазір етегін көрсетемін. Енді біз мына юбкасының жиегін былай айландырып, қайтарып тігіп шығамыз. Мінекей қойдық 1 сантиметрден. Қазір бұны айландырып тігіп шығамын. Мінекей мен аяғына соңына шейін тігіп шықтым. Көрсеңіздер мынандай. Етегі мен былай тігіп, өтіктеп, айбірлықтап шықтым. Енді бұны бір-біріне былай айқастырамыз. Мінекей, мына жерін біз айқастырып аламыз. Шлей көп емес, 15 сантиметр жетеді. Мінекей, мынандай қылып. 15 емес, менікі 18 сантиметр болды.
мінекей үстіп, осы жерін әзір машинаман бұлай айландырып тігіп шығамын. Міне мен соңына жеттім. Қазір шығарып алып, бұның жібін тартамыз. Мынандай болды. Қазір бұл жіпті тартып, біз сборка жасаймыз. Мінекей мен астыңғы жібін тартамын. Үзіп алмай әрлеуге тіктім. Қазір осыны жиямыз осылай. Мінекей мен сборкалап алдым. Мына жерден сборкасы жоқ. Екі жағынан арт жағынан айландырып істеп алдым. Енді біз үш жерге мына кеудесін тігеміз. Кеудесінің айқаспасын мына жерге туралап тігеміз. Өйткені осы жерден былай қарай ашық болады. Мінекей оны тігу үшін осы жақтан қойып, міне осы жерден мен былай айландырып тігіп шығамын. Айландырып 1 сантиметрден тігіп шығамын. Сборкаларын тегістеп отыруымыз керек тігіп атқанда. Sonuna şeyin жетті. Мінекей бітті бұл. Қазір примерка жасап көреміз. Енді біз мынаны беліме шақтап алдым. Осы резинканы осы жерге тігіп шығамын айландырып. Міне мен бұлапқа шаншып алдым, бөліп. Резинканы тартып, мынаны ұстап, бұлай қазір тігеміз. Астын реттеп отырамыз. Мінекей. Лапқамды алып тастаймын. Енді ары қарай тартып тігіп отырамын бір қалыпты. Мінекей. Осы жағы тартуым керек. Тура келіп тұр. Мені айландырып резинкамызда тіктік, қазір примеркасын көреміз. Мінекей сіздерге осы көйлектің пішіп тігілуін көрсеттім. Ұнаса лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті басыңыздар. Келесі түсірілімде қандай видео көргілеріңіз келеді, комментарияға жазыңыздар. Бізде онлайнда, офлайнда сабағы бар, келіп оқуға
болады.